Шіріген жүйе, тозған жүйке. Қонаев қаласында кәрі жүйесі жарты ғасыр бойы жаңартылмады. Егер құбырларды уақытында ауыстырмаса, кезгелген уақытта апат болуы ықтимал, дейді тұрғындар. Облыс орталығының басты мәселесі қашан шешілет, әріптесім Камила Тыныштай біліп қайтты. Қонаевта кәрізді тазалау қондырғысы 1960 жылы салынған. Облыс орталығынан 6 шақырым жерде орналасқан. Қуаттылығы тәулігіне 25 мың текше суды сүзгіден өткізеді. Десе де жарты ғасыр жаңартылмаған инфрақұрылымның сапасысын көтермейді. Темірлері шіріп, әр жерден тесілген. Күн жылынысымен облыс орталығын жағымсыз еш шайлайды. Әсіресе қолқаны қапқан ес, қарлыға шықшам ауданында демарада тарайды. Жүйені жөндеу мәселесі бұдан бұрында өтерілген еді. Алайда еш өзгеріс болмаған. Қарапайым қарашы шағмайтудан шаршағанын айтады. Кезінде қазып шұңқыр-шұңқыр қылып қазып кетіп атыр. Қыстай светтерді енді кеше күн жылыды, су қатқан сулары жарылып тұрып олар. Су сыртқа ағып атыр. Жауапсыздықта бұл шындығына келгенде енді бұл екі ортада халық қашан қайта берсін, шырылдайды қояды, оны атқарушы бір нелер болу керек қой. Біздің қазір міне сілебіміздің бәрі тоғылып тұр, міне шығарамыз, сасып жатырмыз. Мына жақтың өзі де сасып жатыр міне. Енді халық не істейді енді? Кімге барып жауап жасайды? Бармаған жеріміз қалған жоқ. Бәріне бардық. Әкім аттың алдында тоздырдық. Кемер жыл ол сасып жатыр. Сондықтан ешқандай шара жасап жатқан жоқ. Қолға алып жатқан кім бар? Ешкім жоқ. Қолға алып жатқан. Соны қолға алып, мына қазір Қонаев қаламыз үлкейіп жатыр, соны ермесе әкімдер, кімдер бар қолға алса, сонда бірінші болар. Қалалық тікіш бөлімі алдағы уақытта жөндеу жұмыстарының басталатынын айтады. Барысында 11 су сорғы станциясы жаңғыртылмақ. Ал нысанды толық жаңалау мемлекеттік және жекеменшік әріптестік бағдарламасы негізінде іске асады. Канализациялық сорғы станция КОС бойынша, яғни бізде баршаңызға белгілі КОС қазіргі 99%-ға уже ескірген, яғни жөндеуді қажет етеді. Соған орай Алматы облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасымен бірлесе отырып, мемлекеттік жекешелендік әріптестік жобасына сәйкес осы КОСты қайтадан күрделі жөндеу өткізу жоспарланды ағымдағы жылы. Жұмысқа жауапты облыстық энергетика және түкш басқармасы жоба толығымен 2025 жылы ел игілігіне берілетінін айтады. Әзірше құрылыс жұмыстары басталмапты. Жоба толығымен мақұлданғанда ғана жауапты мердігер жұмысына кіріседі. Айта кетейік, ескірген жүйелерді жаңғыртуға 2022 жылы қазынадан 5 миллиард теңге бөлінген еді. Алайда жұмыс тұралап тұр. Жауаптылар бөлінген ақша толық мемлекетке қайтарылған деп ақталды. Эти деньги, если были выделены, то они обратно вернулись в бюджет. Егер ақша бөлінген болса, ол мемлекетке қайтарылады. Себебі, ешқандай жұмыстар жүргізілмеді. Қазір мердігер мекеме жобаның қыр-сырмен танысып, арнайы тексеріске жіберді. Мамандар мақұлдаған жағдайда бірден құрылыс басталады. Сәйкесінше, барлық техника заманауи түрде жабдықталған. Әрине, әкімшілік тарапынан бақылау тұрақты түрде жүргізіледі. Ол жағынан ешқандай мәселе туындамайды. Жаңадан отауын тіккен облыс орталығында 70 мыңға жуық адам тұрады. Сондай ақ қалада күн санап зәулім ғимараттар мен мемлекеттік мекемелер бой көтеруде. Тиісінше барлығы орталықтағы су жүйесіне қосылған. Сондықтан кәріз жүйесі кезек күттірмейтін мәселе екенін көрсетеді. Түбегейлі шешу маңызды. Камила Тыныштай, Жайдарбек Нұрбек, жетсу телеарнасы, Қонаев.